Бүгін біздің студиямызда ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек, қош келдіңіз. Қош көрдік. Және үлкен рахмет шақырғандарыңызға. Сізге қояр бір-екі сауалымыз бар. Алғашқысы, білуімізше қазір елімізде жоғары оқу орындарының шетелдік филиалдары көптеп ашылып жатыр. Оның сыртында өзіміздің елде жоғары оқу орындары бар. Қазіргі таңда халыққа қызмет көрсетіп тұрған, студенттерге қызмет көрсетіп тұрған. Осы жаңадан пайда болған ауқым мен бұрыннан бар ауқым, осылардың барлығының инфрақұрылымы толық ойластырылды ма? Неліктен қазіргі проблема жатақхана мәселесі биылдары, соңғы жылдары өзекті болып тұр. Осы кезге дейін 30 жыл бойы не істеп отырмыз деген сауал туындайды. Енді біріншіден мына жатақханалар мен инфрақұрылымның мәселесіне келсек, бұл шын мәнінде де жиналып қалған мәселе, үлкен мәселе. Мына естеріңізге сала кетейін, ең соңғы үлкен инвестициялар, яғни өңірлік университеттерді салу, кампустарды салу, академик қалашықтарды салу, ол 60-70 жылдары. Кез келген өңірлік университетті алсаңыздар 74-75. Казгуградымыз біздің Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің академиялық қалашығы 74-75-те салынған. Мына соңғы кездері соңғы салынған Жұбанов Ақтөбе университеті 81-82 жылдар. Одан кейін бұлай қарасаңыз 30-40 жылдай, жарты ғасырға 50 жылдық жиналып қалған мәселе. Оның үстіне 90 жылдарда жабайы жекешелендірудің кезінде біраз жатақханаларды біз жоғалтып алдық. Бір 30-40% қордан кетті. Не жасап жатыр біз? Біріншіден, енді мына өздеріңіз айтып кеткендей, филиалдарды не үшін ашып жатырмыз? Президентіміздің үлкен сондай тапсырмасы 25 жылға дейін 5 жетекші шетелдік жоғары оқу орындарының филиалдарын ашылу. Біз былтыр 4-еуін аштық, биыл тағы да 4-еуін аштық. Былай қарасаңыз, бұрын 5 жылдық болды ғой, 5 жылдықты, 3 жылдықты тәмамдаттық дегенде 8 филиалды аштық. Сіздің сұрағыңыз, ал соларды ашқанда бұлай да жиналып қалған академиялық тапшылық, инфрақұрылым тапшылығы қалай әсер етеді? Негізінде, мына жаңа ғана бір жақсы сюжет болды. Петропавлда ашылған Аризона университеті былтыр соған арнайы әкімдік, Құмар Ырғибайұлы сол кезде Солтүстік Қазақстан облысының әкімі болғанда өте жақсы көмектесті, арнайы бөлек ғимарат салынды сол филиалдарды ашу үшін. Және де қазір 3 жатақхана салынып жатыр. Ең үлкен жатақхана Петропавлда салып жатыр қазір. Демек, жергілікті жердегі инициативалардың өзі қолдау маңызды. Дәл солай. 1600 төсек орындық, 250 орындық салынды, қазір мына іске қосылды. 1200-дік кешірім сұраймын. Жатақхана, ең ірі жатақхана, 2 үлкен корпус, 600 төсек орындық қазір осы жылдың соңында, келесі жылдың жаңа оқу жылында іске қосылады, соның алдында Алла жазса. Тағы да 350 орындық жатақхана салынып жатыр. Сондықтан біз керісінше осы филиалдарды кішкене жергілікті басқарушы органдарды итермелеп, өзімізді орталық бюджеттен көмектесіп, инфрақұрылымдық даму жоспарларымен сәйкес ашып жатырмыз. Мысалы, Ақтөбеде жаңа ғана Лаура Шапайқызы, біздің ректор әріптесіміз, сіздерге жақсы бір есеп берді, ақпарат берді. Херриот Вуд, Шотландияның ең көне технологиялық университеті, біз арнайы корпусымызды дайындап, ремонтын жасап, қазір беріп отырмыз. Енді бір бос қалған орында, сол 80 жылдардан қалған орында жаңа корпусты соғуға ақырындап дайындықтарымызды бастап жатырмыз. Сондықтан мен сізге нақты айтайын, жауапты түрде инфрақұрылым филиалдардың ашуымен бірге жүреді. Екінші бір сұрақ. Мемлекеттер неге дамымай қалады деген еңбектің авторы Джеймс Робинсонның Астанаға елге келген белгілі. Сол кезде бұл ғалым мынадай бір сөз айтқан еді: көршілерді кекілшің болса, жертөлеңді қашқындарға жалға беріп табыстапты. Яғни капиталистік философия бұл. Осы ретте, осы философия сіздің іс-әрекетіңізбен сәйкес келетін секілді. Мүмкіндіктерді пайдалану. Қазіргі таңда орталық Азиядағы немесе Ресейдегі көрші мемлекеттерде болып жатқан барлық саяси жағдайларды пайдалана отырып, елімізге студенттердің үлкен ауқымына келу, елімізде туристік білім хабына айналдыру, өңірлердегі жаңағы айтып отырсыз, үлкен филиалдарды ашу. Осы мүмкіндіктерді қалай пайдалануға болады қазіргі дәуірде, қазіргі кезеңде? Дәл дұрыс айтып жатырсыз. Біздің қазір стратегиямыз Қазақстанды осы өңірдің үлкен академиялық және зерттеу хабына, орталығына айналдыру. Қарасаңыздар, бұрынғы Совет одағы Орта Азия, Пәкістан, Бангладеш, Үндістанда қазіргі таңда 2 миллиард адам тұрып жатыр. Үлкен демографиялық жарылыс біздің аймағымызда. Қазақстанда 400 мың бала туып жатыр жыл сайын орта есеппен алғанда. Өзбекстанда 1 миллион, Үндістанда тәулігіне күніне 60 мың бала туады қазір.
Бұрын осы аймақтан өзіміздің Қазақстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Пәкістан, Үндістаннан балалар қайда барып, жастар қайда барып оқушы еді? Ресей мен Украинаға көбінесе. Қазір осы қиын жағдайда олар альтернатива іздеуде. Оның үстіне халықаралық сертификаттарын тартып алған. Дәл солай. Қазір Ресей баллон процесінен шығып кетті, Украинадан үлкен қасірет өкінішке орай. Сондықтан мына біздің филиалдардың ашылуы, университеттердің сапасын көтеруі, онлайн қосымша сабақтардың берілуі, ағылшын тілінде бағдарламалардың ашылуы, бұл бәрі Study in Қазақстан, яғни Қазақстанда оқу брендін күшейтіп жатырмыз. Мына қарасаңыздар, қазір Қазақстанда 8 мықты филиал ашылды. Ресей, ақш, британдық, оңтүстік Корея, кәріс, неміс, Канада, түріктердің филиалдарын ашып жатырмыз. Біз қазір Қытайдың филиалын ашып жатырмыз. Сыртқы көзбен қараған талапкерге, Қазақстанға қайда барсам оқуға, осы аймақта Қазақстанға барғанда қазақстандық диплом алуға болады, британдық диплом алуға болады, немістің дипломын алуға болады, Ресейдің дипломын алуға болады, ақштың, Канаданың, түріктің, Қытайдың дипломын алуға болады. Сондықтан кәрістің дипломын алуға болады. Сондықтан бұл осы мүмкіндікті пайдалана отырып, қазіргі таңда мына күйзелісті, дағдарысты пайдалана отырып, біз өзіміздің стратегиямызды осы бағытта пысықтап отырмыз. Сізге тағы уақыт қысқа болғанмен екі сұрақты қойып үлгергім келеді. Оның бірі біздегі балалардың оқуын жоғарғы оқу орындарда білім алуын қамтамасыз ету үшін қандай креативті шешімдерге баруға болады. Ата-аналардың депозит секілді балалардың оқуына қаражат жасауына мүмкіндік беретіндей бір бағдарлама қолға алына ма? Өйткені шет мемлекеттерді біз білеміз, балалар несиеге оқиды. Және несиені кейін өздері жылдар бойы төлейді. Бізде қандай креативті шешімдерге? Енді өкінішке орай біздің мәдениетімізде жинақтау, болашақты жоспарлау, кепілдік жасау жоқ. Бала туған күннен бастап ойланады. Қытайлықтарды алсаңыздар, европалықтарды алсаңыздар, әсіресе азияттарды алсаңыздар, Жапония болсын, Қытай болсын, кәріс болсын, олар бірден бала туды ма шотты ашып қояды, бүкіл семья баланың болашағына жинайды сосын ақшаны. Баласы міндетті түрде Гарвардқа түсу керек. Осың жоспарды құрып қояды, мінекейін лейкіп кішкентай балаға миына, құлағына құйып отырады. Сен Гарвардқа түсесің, Колумбия университетіне түсесің, MIT-ға түсесің, ақшаны жасап қойдық. Мысалы, қызық факт айтайын сізге, Нью-Йоркта қазір жалдауға ең қымбат пәтерлер жоқ жалдауға. Неге? Жатақхана жоқ дегіңіз келіп отыр, Қытайдың студенттері. Алдала қытайлықтар алды сатып алып отырған, ана болашақта 10 жылдық жоспармен. Сондықтан президенттің тапсырмасымен келесі жылдан бастап біз келешек жинақтаушы шот жүйесіне көшеміз. Мемлекеттік тапсырыс қалады, жалған ақпараттар шығып кетті, ойбай, грант болмайды енді тек қана жинақтау жоқ, ол керісінше күшейтеміз, гранттардың санын ұлғайтамыз. Бірақ келесі жылдан бастап әр ата-ана сол шотты ашып, оның үстіне мемлекеттің премиясы түсіп, оның үстіне бастапқы капитал түсіп, ақырындап ақшаны жинақтауға шақырамыз біз. Бүгінгі сіздің де бағдарламаңызды қолданып, бүкіл ата-аналарымызға үлкен сонда үндеу тастағым келеді. Баланың болашағын қазірден бастап жоспарлауымыз керек, ойлауымыз керек, кепіл жасауымыз керек, кепілдік жасауымыз керек. Ал грантқа ілініп кетсе балаңыз, онда сол сақтаған ақшаны не баспана алуға, не артында келе жатқан көп балалы семья болса, інілеріне, қарындастарына қалдыруға болады ол ақшаны. Сондықтан бұл өте маңызды жинақтаушы сананы қалыптастырады. Мәдениетті қалыптастыруға бағытталған бір үлкен жүйе. Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек екенін естеріңізге салып өткім келеді. Ал біз хабарымызды жалғастырайық. Жатақхана мәселелеріне қайтып оралсақ, 17.500 адамға қажеттілік бар дедік. Бұл мәселені қандай креативті шешімдер арқылы шешіп жатсыз? Жаңа мемлекеттік тапсырыс туралы айттық, оған қосымша гранттар бар. Сонымен қоса жаңағы жобалық офистердің бар екенін білеміз. Алдағы уақытта қандай креативті осы салада шешімдерді жоспарлап отырсыз? Енді инфрақұрылым өте қиын сұрақ. Бұл жерде қатты креатив шешім енді қиын табу. Бірақ бұл мәселені біз егжей-тегжейлі зерттедік. Мына естеріңізге сала кетейін, міне министрлік құрылғалы ең бірінші мәселені мен өзім көтердім. Бұл үлкен мәселе инфрақұрылым. Біздің 7 жылдық қазір тұжырымдамамызда бөлек үлкен басымдылық бағыт инфрақұрылымдық даму деген бағыты бар. Бір нәрсеге көзіміз жетті. Ең үлкен тапшылық қазір осы 17,5 мыңның төсек орынның тапшылығы 80% екі қала. Алматы мен Астана. 8,5 мыңдай Алматыда, 6,5 мыңдай Астанада. Сондықтан
ең үлкен мәселе, ең үлкен проблема жер. Орталық аудандарда жер қалған жоқ. Ең қысқа жолы реконструкция, яғни сол бұрыннан 90-шы жылдары, 2000-шы жылдарда салынып кеткен орталық аудандардағы, сол біздің университеттеріміз шоғырланған орталық аудандарда неше түрлі бизнес орталықтар салынған уақытында, кішігірім қонақ үйлер, хостелдар салынған, соларды олар уақытымен, қазіргі таңда бәсеке өте жоғары Алматыда, уақытымен өзінің бизнес құндылығын жоғалтқан олар. Сондықтан біз қазір сонда үлкен үндеу тастадық. Бүкіл сол қонақ үй, бизнес орталықтар, мына жылжымайтын мүлік қожайындарын жинап алдық. 2-3 рет жинадық оларды Алматыда, Астанада, арнайы жобалы офис аштық. Олармен талқыладық. Сіздер, егер де біз сіздерге арнайы субсидия берсек, осы қонақ үйлерді, бизнес орталықтарды сіздер жатақханаға айналдыруға реконструкция арқылы келісесіздер ме? Олар бізге айтты, я келісеміз, осындай бізге нормативтерді бекітсеңіздер, онда қуана біз оларды жатақханаға айналдырып, неге десеңіз, ол кезде жарнама керек жоқ, маркетинг керек жоқ, жоғарғы оқу орындарымен тікелей келісім шартқа отырып, бір уақыт, бір 10 жылдай ма, 8 жылдай соларды біз өзіміз меңгереміз, сосын сол жатақхана ретінде жоғары оқу орнына тапсыра саламыз деген бір сондай келісім шартқа, сондай бір келісімге келдік. Сондықтан сол нормативтерді біз қазір пысықтап, осы жылдың соңына дейін бекітеміз, келесі жылда осындай жұмыспен бастаймыз. Бір жақсы ұтымды жағы, жер іздемейміз, сол орталықта орналасқан, бұрыннан қалыптасқан бизнес орталықтары, соларды тез арада бір жарты жылдың 8 айдың ішінде жатақханаға айналдыруға болады. Сондықтан ең қысқа үтімді жолы осы жол, ұтымды жолы, бизнес қуана қазір бізге келіп жатыр. Жалпы Алматы мен Астана жобалық офистерінде қазірдің өзінде 150-ге жуық бизнес ұсыныстары жатыр қазір. Оларды біз пысықтап, осы мәселені, жалпы жатақхана тапшылығын біз әсіресе үлкен қалаларда бір 2-3 жылдың ішінде толыққанды шешуге сол механизмдер нақтылады. Қазір керекті заңнамалық өзгерістер енгізіліп жатыр. Бірақ бұл жұмыс тоқтамау керек. Неге десеңіз, демография. Міне айтып кеткенімдей, Қазақстанда орта есеппен қазір 400 мың бала дүниеге келеді. Соңғы 3 жылда 1,5 миллионға жуық бала дүниеге келді. Ақырында бұл толқын қазір жоғары оқу орындарға да келеді. Сондықтан біз дайындалуымыз керек. Міне келесі 6-7 жылды біз кемінде 10 мыңнан сондай шешім қабылданды. Аманат партиясының сайлауалды платформасында бекітілген, жыл сайын кемінде 10 мың төсек орынды біз салып тұруымыз керек. Онда мына 30 жылға дейін, 29-30 жылға дейін бір 70-80 мың төсек орындарда дайындап қоямыз. Сол толқын ақырында бізге келгенде біз дайын болып отырамыз. Халықтың саны өседі. Халықтың білім алуға деген қажеттілік артады дедіңіз. Ол аздай сырттан жастарды көптеп әкелу. Азиядағы, Оңтүстік Азиядағы кейбір дамушы мемлекеттерден шәкірттерді көбірек әкелеміз. Әртүрлі халықаралық деңгейдегі сертификаттарды береміз деп жатырсыз. Жалпы студенттердің елдегі ауқымы, жоғарғы оқу орындарында білім алатын қаншалықты еселенуі мүмкін? Қандай да бір болжамды цифралар бар ма? Әрине бар. Қазіргі таңда 606 мың студентіміз бар. Оның бәрін есептегенде 120 жоғары оқу орын, 606 мыңнан астам студентіміз бар, бакалавр, магистратура бәрін есептегенде докторантура. 2030 жылы 1 миллионға жуық студентіміз болады. Еңбек министрлігінің біз демографиялық болжамына 40%-ға дейін артып отыр ғой. Дәл солай өзіміздің актуарлық бүкіл есептерімізді жасап шықтық. Сондықтан сол 1 миллионға біз дайындалып жатырмыз. Біздің стратегиямыздың ішінде арнайы инфрақұрылым бағыты бекітілген, керекті сол 10 мың кемінде салуға ақша бюджет бекітілген, республикалық бюджетті келесі 3 жылға, тағы да 29 жылға дейін. Бірақ мемлекет жалғыз өзі бұл мәселені шеше алмайды. Сондықтан тағы да мен мына айтып кетейін. Бизнестің жауапкершілігіне. Жеке меншік секторды қосуымыз керек бұл проблемаға. Өзіміздің субсидиялық нормативтерімізді біз бекітіп алдық. Бизнеспен келісіп алдық.
енді бірігіп қана осы мәселені шеше аламыз. Үлкен елдерде, мысалы қарасаңыздар, Индонезия болсын, Түркия болсын, мына жас елдерде бұл мәселені тек қана жекеменшік сектор шешеді. Үндістанның өзінде осы жатақхана салу, жастарға хостел салу үлкен бір өндіріске айналып кетті, үлкен бір экономиканың саласына айналып кетті. Мердігерлер үлкен үйлер салмай, көп осындай жекеменшік жатақханалар салады, хостелдар салады, әр деңгейге әртүрлі болуы мүмкін. Менің біліп түсінуімше, жатақхананың студенттер жататын формасы әртүрлі болуы мүмкін. Әрине. Ол студенттің мысалы комфортының талабына сай, қалтасына сай, мысалы кейбірлері жақсы тұрғысы келеді, кейбірлері жай тұр бір 5 бала, 8 бала. Бірақ бұл жерде әрине мына үлкен мәселе ол қауіпсіздік мәселесі. Сондықтан біз былтыр осы хостелдармен жұмыс істегенде Алматыда қазір 85 хостелмен келісім шартымыз бар. Арнайы талаптарымыз бар. 10 талабымыз бар. Ол санитарлық нормаларға сәйкес, комфорттық бірдеңеге сәйкес. Және де мониторинг жүргізіледі. 3 мониторинг. Мына студенттер келгенде жатақхананың кірудің алдында мониторинг жүргіземіз біз. Сосын жылдың ортасында және олар мына жазғы демалыстарға шыққанда тағы да бір мониторинг жүргіземіз. Мына сол хостелдардың қожайындары жақсы ремонт жасап жатыр ма, тағы да санитарлық өздерінің гигиена нормаларына сәйкес келеді ме. Сондықтан осы жұмысты біз одан әрі күшейтеміз. Қазіргі таңда мына 1 қыркүйектен заңнамалық өзгерістер енгіздік. Бірінші жыл түскен студенттерді 100% жатақханамен қамтамасыз ету, жалғастырып жатқан студенттерді 70% жатақханалармен қамтамасыз ету. Енді біз лицензияларды жатақханалармен сол санитарлық нормаға сәйкес келген жатақханалармен жоғары оқу орнын қамтамасыз етпеген жағдайда немесе ете алмаған жағдайда не лицензияны тартып алу, не жаңа студенттерді қабылдауға рұқсат бермейміз. Бұл өте маңызды өзгеріс. Сіздің айтқан сөзіңізге қарап, мен салаға ірі инвесторлар келеді деген үміт бар секілді. Өйткені жатақханаларды салалап, яғни қалтасында ақшасы көтеретін студенттерге арнап бір жаңа жатақхананың деңгейін салу, ақшасы аздау студенттер, яғни салалық подход. Әрине. Бұл салаға ірі болашақта инвесторлар келеді. Дәл солай, мен тағы да бір маңызды өзгерісті айтып кетейін. Былтыр біз арнайы үкіметтің қаулысына өзгеріс енгіздік. Бұл инвестиция комитеті, сыртқы істер министрлігінің жанындағы солардың негізгі заңнамалық құжаты, сырттан келген инвесторларға арнайы преференциялар, жеңілдіктер беріледі. Мысалы, жер оларға грант ретінде жергілікті атқарушы органдар береді оларға, тағы да бір жеңілдіктер беріледі. Біз енді жатақхана салатын кез келген компанияға жекеменшік дәл осы стратегиялық инвестор санатына кіргізіп қойдық. Онымен бірінші қолданған қазір Нархоз университеті, олар өздері үлкен бір 12 миллион долларлық инвестиция жасап, жерді әкімдіктен грант ретінде алып, 500 орындық 4-5 жұлдызды жатақхананы салып жатыр қазір. Өте керемет жоба. Құрылысы басталды. Мен өзім барып, сол іргетесін қалап кеттім ректорлармен бірге. Бұл акционер тұрғысынан өзіңіз айтқанда үлкен ірі қаржы компаниялар ақырындап осы нарыққа кіріп жатыр. Бұл нарық, қарасаңыздар, қазір мына 30-шы жылдар 7 жылдың ішінде миллион адам студент болса, ол миллион адамға жатақхана керек, тұратын уақытша. Және өзіңіз дұрыс айтып кеткендей салалық, кейбірлері мысалы 5 жұлдызды тұра алмайды. Мысалы, менің есіме Гарвард түсіп отыр, $2000 бір студенттің мысалы жататын жері. Үйдің құнынан кем. Үйдің құнынан кем емес. Сондықтан ақырындап осындай бірінші біздің үлкен компаниялардың салып атқан жатақханаларда іске қосылады келесі жылы. Ең бастысы жеке меншік сектордың қызығушылығы бар. Осы қызығушылықты біз жүйелі түрде өзіміздің субсидияларымыз, нормативтеріміз арқасында қызығушылықты тудырдық. Енді айтып кеткенімдей, мына 2 жобалық офисіміз қазір 150-ге жуық жобаларды қарастырып жатыр. Сондықтан біздің енді үмітіміз бар осы мәселені түбегейлі шешуге. Жаңа нарық пайда болады деп, жақсы жаңалық жеткізіңіз. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге, ұсынысымызды аяққа қалдырмағаныңызға үлкен рахмет. Алдағы уақытта тағы да кездесеміз деген. Өздеріңізге де үлкен рахмет. Шақырып тұрыңыздар. Біз ашықтық және толыққанды ақпарат
жеткізуге тырысып отырмыз әрқашанда біздің министрлік. Мына жақында ғана бір рейтинг шығыпты, ашық министрліктерде біздің министрлік сол алғы қатарларында. Ең бастысы қазір өте жалған ақпарат өте көп. Сондықтан біздің аузымыздан жауапты, тексерілген ақпаратты алуға тырысып отырыңыздар. Бір әрдайым келуге, түсініктеме беруге, ақпараттандыруға дайынбыз. Үлкен рахмет.